Саламатсыздар ма, оқушылар. 6-шы сынып математика кітабының 1270-ші есебін шығарайық. А пунктіне, Б пунктіне катермен немесе ұшақпен баруға болады. Б пунктіне, С пунктіне пойызбен немесе автобуспен баруға болады. Олай болса, А пунктіне, С пунктіне, Б пункті арқылы неше нұсқада баруға болады дейді. Жазамыз. А пункты Б пунктіне бару үшін катермен немесе ұшақпен е? Біріншіде катермен баруға болады. Немесе ұшақпен баруға болады. Б пунктінен С пунктіне пойызбен немесе автобуспен. С пунктіне бару үшін пойызбен баруға болады. Немесе автобус. Автобус. А пунктінен С пунктіне дейді. Мына тұрған А пунктінен С пунктіне бару үшін Б пунктін басып өту керек қой. Б пункті арқылы дейді. Мына жерде мен айтып тұр. Неше нұсқада баруға болады дейді. Енді жазайық. Біріншіде, бірінші нұсқа. Катер. Я? Адам бұға дейін катермен барып, сосын пойызбен баруға болады. Немесе, екіншіде. Катерменен барады адамбыға дейін, бұдан сыға дейін автобуспен баруға болады. Үшінші нұсқа, адамбыға дейін ұшақпен барады, пойызбен баруға болады арғарай. Төртінші нұсқа, ұшақпен барады адамбыға дейін, бұдан сыға дейін автобуспен барады. Барлығы сонда неше нұсқа? Төрт нұсқада баруға болады. Яғни төрт жол бар деген сөз. Есепті түсінсеңіздер, түсінікті болды деп комментария қалдырып лайк басуды ұмытпаңыз. Және де менің каналыма жазылып, қоңырау шалып басып қойыңыз.